Алматы облысында жыл басынан 341 бүтін оннан 2 мың гектар игерілмей жатқан жайылымдық жер анықталды. Оның ішінде 72 бүтін оннан 7 мың гектар жер учаскесі мемлекет меншігіне қайтарылды. Қараусыз жатқан 2 бүтін оннан 7 мың гектар алаң иесіз мүлік ретінде танылды. Жалпы өңірде жайылымдық жердің тапшылығы 1 бүтін оннан 4 миллион гектарға жеткен. Бүгінде бұл мәселені шешу үшін жергілікті тұрғындарға 650 мыңнан аса гектар жер бекітіліпті. Сондай-ақ аймақта өзге салаларға арнап, арнайы жер сатып алу жұмыстары қарастырылуда. Салаға жауапты өңірдегі басшы шаруа қожалығын жүргізу үшін жер учаскелерін жергілікті атқарушы органдар ұйымдастырған конкурстар негізінде де берілетінін тілге тиек етті. Конкурста 30 күннің ішінде біздің Қазақстан халқының, Қазақстан еліміздің азаматы қатысу мүмкіндігі бар. Ол бірақ та сол конкурстың несі бар, өзінің требованиесі бар, сол бәрі конкурста жазылады. Крестьянский хозяйство, фермерский хозяйство ма болады қатысуға. Енді ол конкурс, по итогам конкурса комиссия сол жерді, сол беріледі. Бірақ та ол жер жеке меншікке берілмейді, ол временно земельный пользователь арендаға беріледі. 10 жылдан бастап.